қызмет қылып жатқан қыздарыңыз, балдарыңыз болсын. Сонан соң мен қалайын, қалған иманым сіздер түгел жайғасыңыздар. Бүгін демалыс сіздерге. Түгел жайғаса келмей. Түгел бір-бірімізге қызмет қылып, түгел бірге бақалымызға, тапалымызға құйылсын. Ассалаумағалейкум. Алтын күн аспанның астындағы алтын дәл даласының жақсылары. Қазағын той жасауға шебер екен, еңселі елді көрсе менің етем. Мен қазақты деп тұрып домбыралап, мен қазақты дейтін көйлек етем. Қазағын бір-бірден қалжыраса, ассалаумағалейкум деп келеді екен. Қалың қалай деп қойған сұрақ. Түркілердің тағдыры да ежесін қазағының әнжырына. Бүгінгі 25 жылдық түлектер, Алланың нұры жаусын, барлығына деп бір қош келді. Аллаға шүкір кәсіби шаруа шектілікті дегенмен де сезонға байланысты осындай көлікпен келіп жатыр. Мына кәсіби шаруа дегенде шығады ғой өзі. Бір адам жаңағы тойға баратын болып, әйелін айтады деп сол кәсіби шаруаны жұрт қойып кешке тойға барамыз деп. Кешке тойға барайын кейін едік десе, жеңгеміз айтады дейді, сол кәсіби шаруаны бір жуымен қармық алып үйдегі ініме беріп жібердім деп. Олай болса кәсіби шаруаны кім десе, оның да қармық алып еді, оны екіншіме беріп жібердім десе, жаңағы ағамыз айтады дейді, мен де жұмыс сіңілге беріп сонда құрметті ағайын қойылықты болсын, бұл жерде бөтен адам жоқ. Бүгінгі жердегі жалпы құрдастардың басын қосып, сонау деген шалғайдағы құрдастардың басын қосып атқан, осы жердегі үлкен Ерлан бастаған, онан соң деген қаламыз, ләззат атты ер ағалары мен аналарына той құтты болсын деп қош келіп жатыр. Келгенсіздерді. Енді мына менің бойым кішкентай болғанмен даусым қатырақ шығып келеді ағайын. Солар мылтықтың даусы шаңқылдап шығады деген. Анда-санда шыққан сөйлеп кететінім бар. Түсінбей қалған сіздер түсінген ағайындардан сұрап отырасыздар. Кипай жайлы тез дайындайды деген. Кипайды қазақшасын таппай жүрсем тап ал деген ағайын. Сондықтан елдің көрке шақыр, сөздің көрке мақал, беттің көрке сақал, дастарханның көрке бақал, бойдың көрке тапал, байлықтың көрке тоқал деп жатырмын ағайын. Сондықтан түгел бірге бақалымызға тапалымызға құйылсын. Алдарымызға аз қойдық, қос қолдарымызды бос қойдық демейміз. Кешкі уақыт иман ойланасың, иманыңды көптің көрсетеді. Бүгінгі таңда 25 жылдық түлектер бір-бірімізге мінекей алтын қабағымызды емес, жарқын қабағымызды иласып, жамандыққа қимасып, оңашада тілек тойласып, бір-бірімізбен сыйласып, отырайық бүгінгі 25 жылдық түлектің тойын бірге тойласып деп жатыр. Сіздерден біріңіз бір шаңырақтың иесісіздер, бір шаңырақтың киесісіздер, дүниеге ұрпақты келтірдіңіздер. Аллаға шүкір бірлеріңіз құдамай болдыңыздар, бірлеріңіз құда болдыңыздар, бірлеріңіз ел жағына деген құда болсақ па деген ниетте жүрсіздер. Ниет ойларыңыз жүзге келіп, осы отырған ағайындардың бәрін тірі тойға шақырып алып жатыр ағайын. Тойларыңыз құтты болсын. Бір жағы бір ағамыз 10-шы класста орындап алып қойып жатыр дейді. Мүмкін бір етіп құдалық демесін. Салға отырып болды. Осы микрофон ұстасын өйтейіп. Мен сөйлей берем, бірақ ана мынау ше. Мынау бей жеп қойды. Видеоны көргенде жұртайын жүрем, бұл қалтамады басқа. Жоқ, ондай емес. Сөйт. Қашық дауыстайсың ба? Үйе жайғаса екені дейді. Қойшы орта қойарып өткен ағай. Мына үлкен бастаған қалабасын сынамандай сынап емесін адам болып, бір ауыздан сіздердің тойларыңызды өткерген жөн көріп отыр ағайын. Той құтты болсын деген. Ағамыз 10-шы класқа орындап алып қойды. 9-шы класс бітірген балалармен бірге паралда отырса, 10-шы класқа орындап алып қойған ағамыз айтайын, мен сіздерге қашан келдім деп. Сөйтіп жаңағы 10-шы класты бар еді. Сіз келген жоқсыз, сізге отыр келесіз деп. Сонда неге Аллаға шүкір, бірімізбен біріміз тарталас болып, тетелес болып, бір топта қолы өсіп, тай қолындай келісіп, бүгінгі таңда бір-бірімізді 25 жыл бойы көрмегенсіздер де бар шығар. Осы 25 жылдықты көре кеткен ортада бір жаңа ағаларымыз, апаларымыз да бар шығар, ол дүниелік болып кеткен. Бірге құрметті ағайын, ол кісілер деп ақшылар жасыздар, бірге пешкенің құлағына шалсын, ол кісілер де бір ауылда түсіп жатқан шығар, бірге ол кісілердің де өздері кеткенмен шаңырақтан осы сыр елінің баласымын. Бүгінгі де сіздерді қуаныштарыңызды
birimiz stüdent olduk, birimiz kasipkar olduk, birimiz жұмыстас болып, Allah'a şükür okudu tamamda. Бүгінгі таңда біріміздегі үлкен қызмет орталығында жұмыс жасап жатыр. Біріміздегі орман шаруашылығында қызмет болып жатыр. Біріміздегі мұнай саласында жұмыс болып жатыр. Біріміз білім саласында жұмыс болып жатыр. Allah'a şükür баршасы дүниеге келген ұрпағымыз ішінде қызмет болып жатыр. Кезінде қандай солда сыпатты қыздар мен жігіттер едік. Бүгін түрлерімізге қарасақ, айнаға қарасақ, кәдімгідей бірімізге аға, біріміз ана болып, өз-өзімізге сенбей жүрген жайымыз бар деген. Жаңағы қыз жібер айтып жатыр дейді ғой, төлеген соңынан жүре бергенше, биге жатырға жақсылықта біріксін, қыз ұзатып, ұл үйлендіріп, 25 жыл емес, 50 жылда, 70 жылда тас қосуларыңызға шын жүректен тілектеспін ағайын. Енді осы жерде үлкен осы жайылған дастарханның бетін ашып берсінде жатыр. Осы жерде Әбдіманап ағамыз, дұрыста қаламбасы бар, Әбдіманап ағамызға бір қошемет тұрып, ең алғашқы осы дастарханның бетін ашып деген ниеттеміз. Енді бар болса күліп деп, жоқ болса ет жүрегі тіріл деп, шартақтан ине, шартақтан түйретіп келсе де, атамызға айналып, атамызға айналып, бүгінге бірге 25 жылдық түлектермен бірге өз Mikrofon tuttu. Stay ver, stay. Естімейді ана. Қыздарды көрдім, құрдастарымды көріп, мен өзім бір неғып қалдым, біраз былай неғып жүремін, шеттеу болып қалып, түсінбей қалдым. Бүгін көңілім кешеден бастым. Бозап өзім қуанып, үшін сондай оның үстіне мен негізі солай екен, құрдастарым тойларыңыз құтты болсын. Дендеріңіз сау болсын. Бүгін үлкен ұлы той. 1474 жылғы жігіттер қыздар, бүгін басқасы бар. Иә, қалаймыз? 74 жыл. Осы қызғышты, осы көріп отырсам біз қуанайық. Мемлекет тартқан сіздерге өмірге жалпы дендеріңіз сау болсын, аман болыңыздар, той боласын. Келесі жылы осындай 25 майда қастарыңыз қоса беріңіздер. Көзге көрінген бүгін жаңағы бізде балдар мектеп тұрып жатыр. Алғашқы шілестейді сондай қадамдар құтты болсын. Үлкен белестерден көрінсін. Бізде енді 23 жылдан бері енді сырттан қонақтар келіп жатыр. Бізге қонақ қыз балдар. Бізге қыз балдар қайсы болса да қонақ. Осы отқан бәрі қонақ. Түсінген адам бар. Ләззат бар, талақтас бар, ақмарал бар. Бәрі қонақ. Сондықтан ал дастархандарыңыз сіздерге жайлы болсын. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Деніңіз сау болсын. Молда бол. Аман болыңыздар, жылдан осылай келісіп Бірімізді көтеріп отырайық. енді мен ойлаған жоқпын, былайша деп Қуаныш бәрімізге орда. Ақмарал отыр, Айхан отыр, Нұрбай отыр. Бәрі бір үйдің азаматы. Осыған бәрі бір үйдің азаматы. Соқтап келетін ауыл, шаңырақтарын биік тереңдерін тең болсын. Barcamız bir mekteple ödülmüştük. O şöyle жаңағы күйеу балдар деп жатыр, келіндер деп жатыр, сіздер де ödülmüşsіздер. Сіздер де осы сіздермен бірге мектепке келіп өтпейді болсыздар. Сондықтан тойларыңыз құтты болсын.
boyda olsun, tilek ayıldı, tasarım geri açıldı, tügül bir kanderleri aldırsak. Tügül kıyılma, ara duyuvatı koyulsun der, kale okuyat koyulsun der, vino okuyat denizliğizge 99 getirildi diye, sonradan tügül şamaz geldiğince, anamda bakanı bir koyuyor oturayı, koyulsubay, ışkızbay, sizbay diye azap sarayı. Sonradan koydu da, birge kızdık oturayı, koy başınızda otur bakayı. Eski var. Tügül aldırayı kendini. Şayran diyorsun, Jürgen gibi, aslan diyorsun, yanında sizler gelip anlaylarına sıfavanda söyleler dayın, skerasını kiyince olanı, öke sıfavanda yapılan, kendi tatlırsın. Allah şartlı yaptan da gerekir. Erkeğin mütüğüyle bir gün aldırayım. Polşinan seni istemez. Bağlardan size bir arzayda ilanlar. İvan Seyir'in anasını gibi Arna'ya gelen gelme Anne kelime bildirildi diye satmağından bulmasa kalmanı diye başkası kolda da sallar. Araç basma bileti iyiydi. Yolma olmasaydı efendim eki olsa arak diye koysam kolay olacaktı. Güzel güzel koymayı bıraktı. İngilizce konusuna şav şey kılı ürettiler. Mesela şavda biz bağışta fonda bir geldiği merkebenin içinde basmasanla yine ağayı. Tüyörlük koyduk herkes iyi geldi. Büyük mandalları alın. Aslanın toplumuna eğer adamın çok kovalayacaksa aslanın aynı olmayı konuşacak olmayı konuşacak güzel oturmasa tüyör bir mandalları aslanın aldığı başlayacak. Oturayı oksijen gelir. Ortakök'te Akbar'da Karagölek kızlar Akboşlar'ın acayiptayı. Aslında oturan kongülsüz kısa kapı oldu. Sonradan birge kongülde oturayı kırmetli imanlar toy ortak değil zaten öyle değil. Tügül aldırayı ağrayı. Kanday kelime ettiği öpürümüzde asıl olsun zaten. Kanday kelime ettiği asıl ettiği ağrayı. O güdürük işte. Güdürükte çok ağrayı. Güdürükte bir kurmu yatırdı. 70 sınıf asıl ettiği eksiler. Güdürükün kolda kaslar adamın birine koyuyor. Kaslar adamın birine koyuyor. Yeme masaj asal olayı. Masaj. Haydan birisi masaj olsun ağrayı. Toy mutlu olsun gibi konuşuyorlar işte. Oy bereketli. Hürmetli adayı konuğunu oturayım. Zafer'deki ortağını sen getirin, ben getirin, sizlerimizdir. Birbirimize göre kas kavramızda da uyalmayın, kısılmayın, kapatmayın. Bugün paramızda göz görgen, kansını sana gider ya. Sonra birbirinin kulak olup böyle. Endi onu gözlerimizin nasıl bir emel cümle var. Müjdeyi sayesinde Allah iradeyinde olmuşluk var, hakaretten, arıtmaz zorlukta kazanlarınızda büyük bir sizlerindeki yer yoldaşlar tilek ayında kolay bulasına tilekli ayarlayıp birge bulamız diye oynadı. Tügül aldı oturumuzda. Sokağındaki puanışımızda birge Şamabazılıkla yoklarına götürük, köşedeki Erdoğan'a bakamız alta şartlığı hatta öttü. Ben ondan sonraki günler hatta payım.
Bәріміз істеге айтамыз, мен айтпай қалдым, күйеуімнен қалып қойды, үйге барып тез қарап жатып алып, ашып алу режим деген болмасын ағайын. Сонда үшірді сыныптастар бөлек, мен өз жалпы список бойынша айтып беріп отырамын, барша ағайындар түгел айтып отырамыз. Сонда үшірді деген Гүлназ бар, Нұрхан Айжан бар, Ақмарал Бақытжан бар, Гүлзира мен Әлжан атты жалпы ата-анаға меймандарға бір қошемет тұрсақ, тілекте тұрсақ, тілек ететін кісілер орнынан тұрсақ деп атыр кәмеки. Гүлназ қайрақта. Мені қасқа келсеңіздер де болады. Мына төбелестің соңынан келген күндағалар білмейді дейді. Мен Гүлназдың кім екенін, Өшірдегі Айжанның Нұрханның кім екенін білмедім. Содан орта келіп, менің алтынақтай орта келіп, бір осы дегендердің аттар осында толыққан көтектеріміз бар. Келіңіздер, Гүлназ, Нұрхан Айжан, Ақмарал Бақытжан, Гүлзира, Әлжан атты деген ата-баба меймандардың ортаға келейіктер. Ақмарал Айжан, Жанар, Ақмарал Бақытжан, Ғалымжан Айгүл, Салтанат Қуаныш, Сара Рауа, Гүлзира, Әлжан атты ата-баба ағайындардың қошеметті көрсетті. Енді бұл жерде ата-баба кісілер бір кісіге бағынып түгел ортаға келейік. Мына өзі жал-жағынан амашы дейді. Бұл жерде мінекей класстаспыз, доспыз, сыныптаспыз, 25 жыл түлекпіз ағайын. Сондықтан бір-бірімізге бағынай. Енді осы жерде жаңағы дүрекең бар, қандай керемет ұйымдастырып жатқан қаламқас ләззат бар. Осы кісілердің мінекей қас-қабағымен жұмыс жасасақ ағайын, жаман болмаймыз. Сондықтан көзбен ұласып, бір-бірімізге бағынып, бір-бірімізді алғашқы тек айтып қойып деген қысқанышпен емес, қызық етіп қарсы болмайды ағайын. Той құтты болсын. Ағайын серген арасына қой бастайды, жануар той ішіне бастайды. Бүгінгі сәтімен келген 25 жылдық түлектер баяғының сөзімен той бастайды деп қошеметті ұрайық. Алғашқы тілекті кімге бұрамыз? Ақмаралға бастаймыз ба? Қонақтардан бастайық құрметті ағайын. Біз енді өзіміздің еліміз осы жерге қонақ болып келіп жатыр деген. Қай жерден келіп жатырсыздар? Алматыдан келіп жатыр, Астанадан келіп жатқан кісілер бар, ағайынның барлығынан ысқағынан 25 жылдық түлектердің бір ауыз сөз жерге тастамаған, тілекті арасынан құрдастардың Сарайға Сәулешіден тастамаған. Ал сіздерге көп рахмет, арнайы келіп тұрған Алматы мен Астанадан деп қошемет көрсетеміз. Неге әркелеп тұрмадық шамалы? Қымбатты менің класстастарым, бүгін кешеден бері біз үлкен қуаныш салтанатты бірге бөлісіп жатырмыз. Мен өте қуаныштымын, осындай қуанышты, сондай бір бақытты балалық шағымызды еске алып жатырмыз. Сондай бір керемет, жақсы күйдеміз бәріміз де. Біріншіден мерекелеріңіз құтты болсын. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызда тек қана қуаныш, жақсылық, той бола берсін. Денсаулықтарыңыз зор болсын. Әрқашан да алдарыңыздан тек қана сәттіліктер кездесе берсін. Мына 25 жылдық құтты болсын. 25 жылдан кейін 40 жыл, 50 жыл әрі қарай Құдай қаласа бас қоса берейік. Барлықтарыңыздың жанұяларыңызға бақ, дәулет, береке, ырыс тілеймін. Класстастар, құрдастар, замандастар, барлығы сіздерсіздер. Бүгінгі отырыс, кешегі отырыстың жалғасы, міне 2 күн бірге жүріп жатырмыз. Есімеке қарап ойлап отырсам, осы біздің қазіргі жүрген осы белесіміз, өзіміздің жасымыз, ең керемет кездерді ойлап қарап отыруға болады, егер ойласақ. Өйткені құдайға шүкір отбасымыз бар, бала-шаға өзімен өзі болып жатыр, өзімізге қарайтын шамамызға жетіп жатырмыз. Сол үшін де осы алтын уақытымызды өзіміздің алдымыздағы босқа жоғалтылмай, осындай алдымызда баламыз өскен, міне тойлар да басталады, осы тойларда кездесіп жүздесіп жүрейік. Ол кездесуде тек ішімдеу ғана емес, әзілдесу, күлу, бір-бірімізге болып жатқан жетістіктерімізді айтып мақтану. Осындай кездесулер жақсы бола берсін. Осы кездесулерге аман есен қасымыздағы жолдастар
жолдастарымыз жарларымен бірге қол ұстасып жүрейік. Осындай емшілік арасында тойда асқоза берді. Балалардың немерелері болатында сосын соған қатарына бәріміз жетейік. Осындай тойда кездескенбейік. Қыздардың атынан бір қыз сөйлесіп қалғаныңыз бей. Жанарға келген жанарға. Ортаға сен сөйлеп қалғаныңыз бей. Құрдастар, 25 жылдарыңыз құтты болсын. Отбасыңыз аман болсын. Әрқашанда 25 жыл 50-60-70-ге дейін кездесе берейік. Балаларым қызықтарын көріңдер, барлығымды көргенде қуанып жатырмын. Сонда бір өлең жұмағын жіберейін. Балтайсыңдар жаман ниет сезбеген, армандары болып жатыр жүздеген. Таулардың көпшігіне арай шықпаған жоталары қанша, емінердің кезбеген. Адалсаң да биік ұстандар бойларыңды, кез келгенге айта бермеңдер ойларыңды. Доспен бірге қас-қарыңды ұмытпаңдар, бөгейтігін сайрап жатқан жолдарыңды. Ақылды болайық, ең бастысы адам болайық. Өттеріміз, тілейтініміз сіздерден сол, тілейтініміз бақыт болса бастауым, барлықтарының алдарыңыздан сарқылмасындағы жол деп, сендерді құттықтаймын 74-ке. Бұл қашып құлаш ағаматқан жоқса ортасынан біреу айтып қалған билейді дейді. Бәріміз айтамыз, істейміз. Ал құрметті құрдастарым, құрбыларым, қайғылдай темсім ойлап өскен құрдастарым, айғырдай алысып, құмғау аулап өскен құрдастарым, қайдасыздар? Ал мынау бүгінгі 25 жылымыз құтты болсын. 25 жылға егеменді Қазақстанның алғанымыз ол да құтты болсын. Аспанымыз ашық, ел бейбітшілік, жерімізді Қытайға бермейік. Яғдаймыз. Бүгінгі 25 жылымыз бәрімізге құт берекелі болсын. Осы жиналып отырған құрдастарымыздың отбасыларына құттар бақ болсын келіп жатқан. Мынау барлығымызда ер жеттік. Бәріміз ұлды ұяға, қызды қияға басын бастап жіберіп жатырмыз. Ата еле болып немере сүйіп жатырмыз. Барлығымыз оған жете берейік. Неғылымыз, денсаулығымыз мықты болсын. Осы денсаулықтың арқасында жан-жақтан жиылып басымызды қосып жатқанбыз. Аман болайық, денсаулықтар мықты, жылдан жылда осындай 25 жылдық, 40 жылдық, 120 жылдыққа қосылайық. Құрдастарым, кластастарым, мынау жиналып жатқан той баласын, денсаулығымыз мықты болсын, көріп көре берейік. Мынау басқарып жүрген Алапас Ерландада сіздерге рахмет, сонда ұйымдастырып. Бәрі сіздер үшін. Осылай жалғаса берсін тойымыз. Соны жаңа ананан кейін ешнәрсе айтылмай деген ғой да, дегенде. Бәрін айтып қой. Бәрі қабыл болсын тілектің жолымыз жазылмай, өйстіп бойдақ көріп, жылдан жылға жете берейік. Ал құрметті жетістіктер, бүгінгі мерейтойларын, 25 жылдық мерейтойларын құтты болсын. Өмір жастарымыз бақ болсын, денсаулықтары мықты болсын. Көрінген бала шағалар қызығын көріп жүре беріңдер. Әрқашанда осындай 25 жылдық, 30 жылдық, 40 жылдық деп атып қой. Сондайда кездесе берейік, басымызды қоса берейік. Балдардың барлықтары денсаулықтары мықты болып, шапқылап, тойдан тойға жете берейік. Осы тойымыз тойға ұласа берсін. Бақытты болайық барлығымыз.
жолдастарым, класстастарым, 25 жылдық тойларым құтты болсын. Тойымыз тойға ұласа берсін. Деніміз сау болып, бала шағамыздың қызығын көре берейік. Ең жаман деген күніміз осындай болсын. Бағанадан бері кешеден бері айтылатын тілектердің бәрі кешкен болады. Айтпаған ішінде жалғастырып. Көптен сағына түскен тойларыңыз құтты болсын. Бағымдарыңыздың атасы мынау, соның ішінде мынау, ерна, қалыптасы ләззат, үшеуінің арқасы. Мен өз расым мынау, ләззат пен қалыптасты азамат ретінде бағалаймын. Осындай дәрежеге біздің осы ерна үшеуі. Рахмет, тойларың той болсын. Біз мынақты бізе берейік. Семьяда бақытты болыңдар. Ендігі жерде бала шағамыздың қызығушылығына ортақтасып, бір-біріміздің тойымызға отырып, сыйластығымызды арта берсін. Сол үшін той болсын. Рахмет сіздерге. Достарым, 700 жылы бітірген түлектер, мейрамдарыңыз құтты болсын. Бәріміз мейрам біргеміз. Бәріміз бүгін қоштасып, көрісіп, бәріміз білісіп алып, бәріміз осындай қуаныш тойға жете берейік. Енді қалғанымыз өзіміздің бала шағаларымыздың қызығын көрісіп, соның тойында бәріміз осы 25 жылдықта кездестік деп айтпай, сол тойда бірге бәріміз тойда бола берейік. Бала шағамыздың тойында бәріміз бірге қуанышымызды бөлісіп, сөйтіп жүре берейік. 25 жылдық сөйтіп бола берсін. Бала шағамыздың тойы Уласа берсін. Құрметті жетістіктер, бүгінгі 25 жылдықта құтты болсын барлықтарына. Мынау кешеден бері тойлап жатырмыз. Денеміз біріншіден денсаулықтарың мықты болсын. Мына жұмыста еңбектерінде творчестволық табыс тілеймін. Денеміз барлықтарында өмірде өздерінің жолдарынан көріне беріңдер, мына биік жетістіктерге жете беріңдер. Өстіп осындай тек 25 жылдық емес, ары қарай 40 жылдық, 50 жылдықты жасап осындай тойға келейін. Сол үшін бүгінгі 25 жылдық мерейтойымыз құтты болсын. Өмірде бақытты болайық. Көрінген балаларымыздың қызығын бірге көрейік. Ерланға айтады, қаламқасымен ләззатын басқа жаққа үйленіп кеткенде саған қауіп болады екен. Рахмет үшеуіңе. Осы кісілер бойда қырма дейді. 25 жылдық аяқ Ерлан! Allah'ın bақыттың базарында, Allah'ın назарында жүре беріңдер. Денсаулықта болыңдар, бақытты болыңдар, ауырмаңдар ешқашан. Құрметті құрдастар, қыздар, жігіттер, мынау бүгінгі мерейтойларымыз болсын, 25 жылдық. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Көрінген бала-шағаларымыздың қызығын көріп жүре беріңіздер. Bir бастарыңыз екеу болсын. Bir бастардан. Екі қызға. Тойға барайық. Сендерге рахмет қошты. Қыз бен жігіттерге рахмет. Осыны ұйымдастырып осындай дәрежеге жеткізіп жатқан. Біз қонақпыз ғой енді. Барлықтарыңыз денсаулықтарыңыз мықты болып, осындай тойдан тойға жете берейік. Ер жігітімізге өзімнің кішкене ғана кішігірім бір рахметім бар. Мінекей. Көптен жігіт салбаған жоқсың ба? Қошеметтеп отырыңыздар, қандай керемет мінекей. Еңбек бағалаған.
ойлаймын торшыны Қалапқас апай, Ләззат апай көбейетін болдыңыздар. Рахмет. Енді мына бұл қандай керемет нәрсе, бұл енді еңбекті бағалағандарыңыз, Алланың нұры сізге де мінекей. Енді тілектеріңіз қабыл болсын. Қандай керемет тілек болды, мен риза болып тұрмын қыздарға. Артынан қарасам ұзатпаған сияқты, артынан қарасам бұрын ұзақталған сияқты. Осындай сұлу күйлеріңізде 50 жылдықта кездесіңіздер деп жатырмын. Енді мен риза болып тұрмын. Түрдесе түрлері бар, сөздесе сөздері бар, тұлға десе тұлғалары бар. Түршесілер бар қандай керемет. Бір жеңгем жаңадан ашылған шаштарыңыз болып, шашы жүндеп шығып келеді ойнаға қараса, маңдайын былай қойыпты дейді. Сөйтсе тойын деген алдында күтіп алып айтады дейді. Айналайын біз тойға матесі келмей келдік пе дейді. Құдай сақтасын. Адал ниетімен келіп, достарының ортасында ақ жарық ақ тілек ақтарған 25 жылдық тілектеріңіз қабыл болсын. Енді билейміз. Бұл ішінен қанды шығарамыз. Ойдан жан шыққанша билейміз, а? Кеттік па? Енді отырған ағай сіздерге де жұғысты болсын. Келіңіздер кәнекей. Орған келейік.
Hoşmet ağabey. Tememizde bilgi edip oturayım ağabeyine. Birağımız bala söylenip toyuna 6 kızda şakırıp koysa 6 kızda kele almay kalıp özünün tuğan kelini men bileyim dep çıktır deyip 90'da 90 kölökte kiyip bassa жырынып кетсе артын кийіп алып ортаға шығып билеп кетіп қалғаннан кейін отырған ағайындар айтады дейді құдай оны ақ бу би емес бір қазан биі ғой деп. Сонда құрметті ағайын бүгінгі сыр бөлінің сыр өнерінің мінекей шалдатып жүрген жарқыратып жүрген мінекей нұр алу ансамбльдері қошеметтеп қойсақ артық болмайды. Баяғыда біреу айтып сұрап алған шапалағын ұрсын деді. Сонда құрметті ағайын әпереміз биге дейді мына бағанағыдай емес бір-бірімізге үйренісіп келатыр. Мен де және де үйренісіп келатыр. Ағында бір түрлі өкпелік үйренісіп қалып жатыр. Баяғы бір әжем айтты, кім сүйіп қосып дейсің, барабада сүйісіп кетеміз ғой деп. Барабада құрметті ағайын қайтам дегенше 12-ге дейін үйренісіп кететін уақыт бар. Сондықтан тойларыңыз құтты болсын. Түгеліндегі осылайға атсалысып отқан ағайын, Алланың нұры жаусын сіздерге. Енді мына осы жерде үлкен өздеріңіздің құрдастарыңыз мінекей Дайрабай ағалардың құрдастарыңыз дүниеден өтті. Сол жерде мінекей жұбайы келіп отыр. Осы Дайрабай ағамыздың дүниеге өтіп кеткен мінекей Самалдай қызы сіздерге жасқа бір әке деп әжірхат берсе, қошеметті құрметпен Ханзадан деген әнге бір құлап тұрмаса, Самалға бір қошемет тосынаған.
Әкелерді әншірқап, әкелер аман болсын деп жатыр күнеде. Сабалға айсұлу деген шықалат беріші. Ел ағаларына риза болып тұрмын мен. Бар етеміз Құдайға шүкір. Өткенде шиелге бар, 50 жылдықты басқардым, сонда бір шамайға кісілерге, ол кісілерді қапайған, сақал қойған, енді ол кісілер 50 жылдан кейін көріп қалай болатын білесіздер ғой. Мен сіздерге қуанып отырмын. Сыртынан сыймалап келетін боласыздар. Сондықтан қастарыңызда жүргенде қадір біліңіздер, қадірлей біліңіздер деп жатыр. Өткенде Байқоңырға бар, қыз адам көп. Әулеттің үлкенінде шығарсам, 18 кемпір, 2 шал шығып тұр тілеген туған. Сол атай өмірде қазақшылықта бір көретін, бір мүзікте қандай атады тілеген әкелер, ағалар аман болсын деп жатыр тілеген. Сондықтан Крепті айтып болмаса, екінші баса мұғайын жетесін де, үйленсе дегесін де, біреу жоғын де, сөйтіп қиылып кететін заман ағайын. Қиылмайды деп жатыр. Жалпында кейін өзі елді бастайтын, көшті бастайтын, топты бастайтын ағалар аман болсын. Жалпында біз өзі ер азаматтар азбыз деп жатыр, біздің көбейтетін себебіміз. 1 мен 3 жас арасында әне мен шешені ажыратамыз. 3 мен 10 жас арасында ата мен әжені ажыратамыз. 10 мен 20 жас арасында бауырларды ажыратамыз. 20 мен 30 жас арасында үйленсек, әйелді ажыратамыз. Біз жатпайтын жеріміз жоқ, әкіп кете береміз бәріне. 40 мен 50 жас арасында біреуді қалса жатпауымыз да мүмкін, бірақ Құдай жатпас одан енді. 50 мен 60 жас арасында бұйыртқан жерге жатады екенбіз. Бала немесің, немере немесің жатасың, азында бұйыртқан шай ішіп содан тұрып кете бересің. 60 мен 100 жас арасында ыстық су құйған беретін ажыратып кеп жағайын. Содан ел ағалар аман болсын деп, бір қошеметін жағатын қолдайын. Ағалар аман болсын. Ой, бәрекелді. Енді мен осы күнде Нұрекеңеде осы қаламаса байғада айтқаным, отырысымыз демалыс болмасын, жиналыс болмасын, демалыс болсын деп. Мен енді кинодан үзінді қойайын. Кинодан үзінді, үйде жатқан жеңгелеріміздерді кино, қай кино болса да, қандай серия болса да жібермейтін белгілі қойды. Түнгі 12-ден кино көреміз бізде. Сондықтан осы жерде кино үзінді болады, кім қандай кино екенін біледі, орнынан отырып айқайлау жоғынан менің қасыма келіп айтса ғана тірезде ие болады. Орнында отырып айқайлау. Қандай өлім? Кавказский пленница. Қандай өлім? Кавказский пленница. Енді мен қандай өлім деп әдейі сұрап отырмын. Қайдан ғой жалпы? Никулин! Келсеңіздерші білген кісілер менің қасыма. Отырып айқайлау жолынан. Ешкімге білген жоқ. Келе сөйлеуін жібер. Осы беттен қояқты ға? Келіңіз. Бір ағаларым келсін. Емен тәкір президент қаласы берілді сұрасыда. Осы беттен қояйын. Енді қазір орында отырсам, қайсысы деген өздерін ақылдасып шешіңіздер. Қайсысы негізі? Екеуінде бірде айырмашылық жоқ ол енді. Ол анау мені не істейді ол болысты? Мана сізге сөз жүретін кісі бар ма? Өткенде бір